Талдықорғандық жас өнертапқыштар ыдырамай 100 жыл бойы жататын пластикалық бөтелкелерді жинаудың тың тәсілін ойлап тапты. Табиғатты таза күйінде сақтау үшін олар арнайы автомат құрастырған. Оған сусын құтыларын салса, төменгі жағынан үй жануарларының азығы түседі. Осылайша, әрбір адам өзі тұратын қаланы тұрмыстық қалдықтардан тазартуға үлес қосып, және ит пен мысықтарды тамақтандыра алады. Валерий Ким және Виктор Кахно есімді оқушылар аппаратты жасауға 2 ай уақыттарын жұмсаған. Құрылғы нейронды желі арқылы бөтелкелердің төр түсін анықтайды. Соған сәйкес сұрыптайды. Мәселен, темір шын ыдыстар салынған жағдайда оны қоқыс шелегіне лақтырып тастайды. Аппарат оснащен специальными датчиками. Аппарат белгі беретін арнайы құрылғылармен жабдықталған. Құты жиналатын орын толған кезде қызмет көрсететін команда мүшелерінің телефонына SMS хат келеді. Соған сәйкес жұмысшылар автомат ішін босатып, жиналған бөтелкелерді өңдеуге жібереді.